Назарларыңызда бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы күннің басты жаңалықтармен Мейрамгүл Салқымбаева. Армысыздар, алда көретіндеріңіз. Еліміздің бас прокуроры энергетика вице-министр Анатолий Шкарупаны 215 миллион тенгені жымқыру ісіне қатысы бар деп айыптады. Бұқар Жырау Қалқаманұлының 150 жылдық мерейтойына орай арқа жерінде жас ақындар айтысы ұйымдастырылды. Өнер додасына 20 үміткер қатысып, жартысы екінші кезеңге жолдама алды. Биыл облыстан әскер қатарына 1,5 мыңға тарта сарбазды қабылдау жоспарланып отыр. Бүгін тағы 20 болашақ сарбаз Алматы облысындағы әуе қорғанысы күштер бөлімшесінің қатарын толықтырды. Еліміздің бас прокуроры энергетика вице-министрі Анатолий Шкарупаны 215 миллион тенгені жымқыру ісіне қатысы бар деп айыптады. Қайрат Қожамжаров мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өткен қауіпсіздік кеңесінің отырысында осындай мәлімдеме жасады. Бас прокурордың сөзінше Анатолий Шкарупа Саран қаласының әкімі лауазымында болған кезінде жылу есептегіш құрылғыларын қою үшін бөлінген 215 миллион тенгені жымқыруға қатысқан. Ешқандай орталық жылу жүйесі жоқ шаһарда есептегіштер бос қабырғаларға орнатылған. Хищение 215 миллионов тенге, выделенных в 2015 году. Қарағанды облысындағы Саран қаласының бұрынғы әкімі, жақында ғана тағайындалған энергетика вице-министрі Шкарупаға заң тарапынан үлкен айып тағылып отыр. Оның 2015 жылы Саран қаласында жылу есептегіш құрылғыларын қою үшін бөлінген 215 миллион тенгені жымқыруға қатысы бар. Аталған факті бойынша біз қылмыстық істі бастап кеттік. Ал Саран қаласында әлі күнге дейін орталықтандырылған жылу жоқ. Тұрғын үйлер 20-ға жоқ жеке меншік шағын қазандықтармен жылытылады. Ал бірнеше жыл бұрын басталған орталықтандырылған қазандықтың құрылысы мәресіне жетпей тоқтап тұр. Еске сала кетсе, қылмыстық іске қатысы бар деп айыпталған қазіргі энергетика вице-министрі осыған дейін Қарағанды облысы әкімінің орынбасары қызметін атқарған болатын. Қарағанды облысының прокуратурасы 6 монополистің тарифтерді қалыптастыру барысында 1 миллиард теңгеден астам соммаға құқық бұзушылыққа жол бергенін анықтады. Енді олар 42 миллион теңге көлемінде әкімшілік айыппұл төледі. Құзырлы мекеме қадағалау актісі бойынша Қарағанды өңірлік энергетика компаниясына, Жезқазған электр желісін таратушы компаниясына, Қазақстан фирмасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне және Теплотранзит Қарағанды мекемесіне қатысты өтемақы тарифтерін белгіледі. Сондай ақ Қарағанды және Балқаш қалаларында жылумен қамтамасыз ету бойынша орташа тарифтер 25 теңгеге төмендетілді. Ал Қарағанды жылу сбыт мекемесінің электр қуатымен қамтамасыз ету қызметтері үшін орташа бағасы киловаттына 14,27 тенгеден 14,12 тенгеге төмендетілді. Прокуратура органдары қабылдаған шаралардың нәтижесінде 462 мыңнан астам тұтынушының құқығы қорғалды. Қарағандылық Мутлу компаниясы өз жұмысшыларының жалақысын 34%-ға көтерді. Оны шығаратын зауыт басшылығы елбасы жолдауындағы тапсырмаларды жүзеге асыруға іс жүзінде қолдау көрсетіп отыр. Елімізде келесі жылы ең төменгі жалақы мөлшері 28 мың тенгеден 42 мың тенгеге дейін артуы тиіс. Мутлу компаниясының тарихы 1997 жылдан бастау алады. Кәсіпорын негізгі үш бағыт бойынша жұмыс істейді және ең бастысы он өндірісі. Бидай ұнтақтау зауыты тәулігіне 500 тонна астық пен 400 тонна ұн шығарады. 21 жыл бойы экологиялық таза өнім дайындаумен айналысатын кәсіпорын қызметкерлерін жалақысы биыл 34%-ға артып отыр. Яғни бұған дейін 90 мың теңге жалақы алып келген жұмысшыларға қазан айынан бастап 120 мың теңгеден төленеді. Біздің компания енді жоспар бойынша 2018 жылдың қаңтар айында біз онсыз да 20%-ға көтерген болатынбыз, бірақ елбасымыздың жолдауынан кейін сол қазан айында біз мынау заводта жұмыс істейтін жаңағы жұмысшылар деп бөліп айтайын, сол кісілердің жалақысын осы жақында 34%-ға тағы да көтердік. Сондай ақ компания ауыл шаруашылық өнімдерін экспорттау көлемін ұлғайтуды қолға алған. Бүгінгі таңда ұн комбинаты өз тауарларын 15 мемлекеттің нарығына шығарады. Мекеме ұжымында 130-ға жуық адам еңбек етеді. Солардың бірі Кемел Бегалы. Ол мұнда 5 жыл бойы жұмыс істейді. Оның айтуынша жұмысшылар үшін лайықты барлық жағдай жасалған. Жағдайларымыз жақсы, өзіміздің
жұмысшыларын жалақысы көтерді. Елбасының жолдауына байланысты, осы өткен айда жолдауына байланысты жалақымыз көтерді. Алдағы уақытта компания басшылығы қызметкерлер еңбекақысын тағы да арттыруды жоспарлап отыр. Осылайша елбасы жолдауындағы тапсырмаларды жүзеге асырып, жалақы көлемін өсіруді өңірдегі барлық кәсіпорындар біртіндеп қолға алуда. Асем Қажыбек, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастар әлеміне эстафета. Осындай атаумен Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің қабырғасында қоғам қайраткері Олжас Сүлейменовтың қатысуымен халықаралық форум өтті. Онда ядролық қауіпсіздік және осы салада жаһандық бастамаларды дамыту мәселелері талқыланды. 1989 жылы ақын қоғам қайраткері Олжас Сүлейменов еліміздегі ядролық сынақты тоқтату жолында бар күш-жігерін салған еді. Тіпті зиялы қауымды бір арнаға тоғыстырып, Невада Семей қозғалысын құрды. Биыл оған 30 жыл толып отыр. Нәтижесінде сол жылдың 19 қазанында қазақ жері үшін ақырғы сынақ жасалды. Қозғалыс көшбасшысы Олжас Омарұлы қарусыз болашақ үшін күресте маңызды рөл атқарған қарағандылықтар, әсіресе кеншілер екен атап өтті. Ендігі міндет жастардың қолында, дейді қоғам қайраткері. Бірінші, ақылды саясат. Екінші, дұрыс экономика. Үшінші, тірі, сау табиғатымыз. Осы үш негізі аман болса, еліміз де аман болады. Ол сендердің қолда. Жастар әлеміне эстафета форум тақырыбы егемен Қазақстанның ең маңызды міндеттері мен мақсаттарын сипаттайды. Оқу ордасының басшылығы өткен қателіктерді қайталамау үшін өскелең ұрпақ бұл туралы білуі тиіс, дейді. Поскольку народ Казахстана. Қазақстан халқы ядролық сынақтың сұмдық жағдайын бастан кешті. Біз үшін бұл сұрақ өте өзекті әрі маңызды. Өздеріңіз ойлап көріңіздерші, қаншама ядро жарылды. Салдарынан 1,5 миллионнан астам адам зардап шекті. Біз осыған қатысты ауқымды шаралар өткізіп, барынша жастар білсін, көрсін дейміз. Форум онлайн түрде өткізілді. Оған Ресей, Қырғызстан және Тәжікстанның ядроға қарсы қозғалыс белсенділері қатысты. Шара қатысушыларына білім және ғылым, энергетика және денсаулық сақтау министрлігінен жіберілген хаттар оқылды. Сондай-ақ форум аясында Олжас Сүлейменов оқу ордасын аралап, университеттің жеткен жетістіктерімен танысты. Айжарқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздағы медицина саласына сын жиі айтылады. Атап айтқанда, мамандар және дәрі-дәрмектің жетіспеушілігі. Мемлекеттік медициналық мекемелер мен жеке меншік клиникалардың айырмашылығы сияқты мәселелер. Бұл сұрақтарға өңірлік коммуникация орталығында өткен брифингте облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев жауап берді. Қазіргі таңда аймағымызда бір дәрігерге орташа есеппен 1850 адамнан келеді. Ал белгіленген стандарт бойынша 1700 адам болуы тиіс. Сондай-ақ клиникаларда науқастарға орындардың жетіспеушілігі 3000 шаршы метрден асады. Осындай мәселелер шешу мақсатында алдағы 3 жылда амбулаториялық клиникалардың желісін дамыту жоспары жасалды. 3 отбасылық денсаулық сақтау орталықтарын салу көзделуде. Мұндағы мәселелер сапалы медициналық көмекке қол жетімділіктің төменділігі және білікті медицина мамандарымен қамту да өзекті мәселенің бірі. Оның ішінде көбіне салалық кадрлар жетіспейді. Сонымен қатар өңірде дәрігерлерді тұрақтандыру мақсатында алдағы 3 жылда 270-ден астам қызметтік пәтерлер беріледі. Клиникаларды білікті кадрлармен қамту үшін мамандардың үнемі білімдері жетілдіріледі. Кадрларды оқытуға жылына 76 миллион теңге бөлінеді. Сонымен қатар 1 миллион 300 мың электронды денсаулық төлқұжаты жасалды. Келесі жылы учаскелік дәрігерлердің жалақысы көтерілмек. Сондай-ақ ана мен бала өлімі республика бойынша ең төменгі деңгейде. Медицинская помощь профилактическими мероприятиями. Қарағанды облысында алғашқы медициналық көмек көрсететін 43 мекеме бар. Онда 431 тәжірибе алушы маман, 103 терапевт, 96 педиатр еңбек етеді. Сонымен қатар облыстық денсаулық сақтау басқармасы елімізде алғашқылардың бірі болып, медицина саласын цифрландыру бойынша жұмыс жасалып жатыр. Бүгінде Дамумет мобильді қосымшасымен дәрігерлер жұмыс атқаруда. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бұхар жыраудың 150 жылдығына орай ұйымдастырылған қарағандылық жас ақындардың айтысы көптің көңілінен шықты. Жас өрендердің өнер додасына 20 ақын қатысып, жартысы ғана екінші кезеңге өтті. Шараны Қарағанды қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі ұйымдастырды. Бұхар баба өлең жырын ақтарған, айтпай ақын сөзі ойда жатталған. Бұхар баба парламент пен сенаттың қызметін жалғыз өзі атқарған. Киімдерді жарнамала жүр екенсің, модель боп көбеюде теңген күнде. Сонда сен медреседе не бітірдің, Құран сөзін жаныңа ем көрдің бе? Сүннетпенен жүруді ерендің бе? Суретке көп түсуді деңгерді. Бұл айтыста екінші жүп болып шыққан Сырым Бейсенбек бас жүлдені Ұлан ғасыр Қамиев бірінші орында иеленді. Екеуі де сөз сайысында танылып қалған жастар. Қос ақын жыр додасында әзіл қалжыңмен қайымдас отырып, қоғамдағы мәселені де тақырыпты да қозғап жақсы айтысты. Ұлан ғасырдың пікірінше айтыскерлер алдын ала қарсыласы мен тақырып жайында ізденеді, бірақ сахнада табан астында ұтқыр сөз табуға тырысады. Осы айтыста жұптар алдын ала іріктелді, кіммен кім шығатыны. Бірақ олар мысалы біз ізденеміз ақындардың, мысалы қарсыластың қандай бір осал жері бар, соны ізденіп оған тесуге тырысамыз. Айтыс сөзі әзілмен, әзіл қалжыңмен, тақырыппен осылай өтеді. Алдын ала әрине оған дайындалып барады, бірақ ол айтыс үстінде де айтыс шығады, ойдан шығарамыз. Өзі ақын сондығымен ақын айтыскер, ол жаттап алып барса болғандай ақын. Қарағандылық жас ақындар айтысының екінші кезеңіне 10 ақын 5 жұп шықты. Олардың ішінде өнер жолын енді бастап келе жатқан талапкерлер де, республикалық додаларға шығып үлкендермен айтысып жүрген көпшілікке танымалдары да бар. Осынау сөз сайысында бас жүлдеге 200 мың теңге тігіліп және 3 орын белгіленген. Жалпы айтыскерлердің бәріне ақшалай сыйлық беріліп, қолдау көрсетілді. Бұның мақсаты енді ең алдымен ол тілдерді, қазақ тілін дамыту, жастардың, жас ақындарды көтермелеу. Былтыр Қазбек би 150 жылдығын өткізді, биыл міне Бұхар жырау өткізіліп отыр. Аймағымыздағы жас өнерпаздар арқа айтыс ақындары мектебінде Айтбай Жұмағұловтың жетекшілігімен тәрбиеленіп келеді. Енді осы жастардан болашақта елдің сөзін айтатын Бұхар жыраудай аузы дуалы ақындар шығады деп үміттенеміз дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 20-ға тарта қарағандылық әскерге шақырылушы салтанатты түрде отан алдында борышын өтеуге аттанды. Әскерге шығарып салу рәсімі мәңгілік алау жауынгерлік даңқ мемориалы алаңында өтті. Қаз-қатар тізілген болашақ сарбаздар Алматы облысының Жетіген елді мекеніндегі әуе күштері бөлімінде әскери қызметтерін өтейтін болады. Мен, Әбенов Аслан, Қарағанды облысының әскерге шақырушылар атынан берілген тапсырманы адал орындауға, қырғылықпен атқаруға серт беремін. Аслан Абенов Теміртау қаласының тұрғыны, жасы 24-те. Аслан 20 әскерге шақырылушының бірі болып, Жетігендегі әуе қорғаныс күштері бөлімшесіне жолдама алған. Абенов әскери борышын өтеуге өз еркімен кетіп барады. Әр азамат отанын қорғауға тиіс, дейді болашақ сарбаз. Кішкентай кезімнен осы летчик болуға арманым болған. Әкем военный болған, қайтқаннан кейін әкемнің жолын қуайын деп осы борышымды бергім келді отаныма. Облысымыздан әуе қорғаныс күшінің бөлімшесіне баратын 20 жігіт арнайы дайындықтан өткен. Барлық талаптарға сай келген әскерге шақырушылар азаматтық борыштарын өтеуге әзір. Олардың барлығының да орташа білімі мен жүргізуші куәліктері де бар. Енді олар темірдей тәртіпке бағынып, ел шебін күзетпек. Әскерге алынған жастардың басым көпшілігі болашақта әскери қызметкер болуды қалайды екен. 50 адамның ішінен мінекей жаңа 20 адамды іріктеп алды, жаңа өзі представитель шасты болды. Сол өзі денсаулық жағынан, психология жағынан тесттерін бәрін қарап, жаңа өзі іріктеп алды. Бір балалар өзі еркімен барып жатыр. Оны ешкім жаңағы сен бар, елді қорға деп өзінің тасымен барып жатыр балалар қазір. Көп бар. Салтанатты жиынға Қарағанды облысы жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма басшысы, орталық өңірлік әскери қолбасшылығы қызметкерлері, офицерлер мен ардагерлер қатысты. Олар да өз кезегінде жас сарбаздарға ақыл-кеңестерін айтып, баталарын берді. Бүгінгі шараның негізгі мақсаты осы біздің қарағандылық жастарға ұлттық патриотизмді көрсету.
осындай әскерге шығарып салу арқылы ертең жастарымыздың бойында отан қорғаушылық қабілетін арттырып, ертең мысалы кеше ғана елбасымыз айтты, осы патриоттық тәрбие көп көңіл бөлу керек деп, жас сарбаздық жаңағы ұйымын құру керек деп, осының барлығы осының алдында тұрған іс-шаралар. Осы сәттен бастап жастар Қазақстан қарулы күштерінің қатарына ресми түрде қабылданды. Олар өздерінің туысқандармен бір жылға қоштасып, алғаш рет бірыңғай саппен әскери бөлімнің алаңқайын адымдап өтті. Енді жігіттер күрделі әскери ғылымның қыр-сырын меңгеретін болады. Қорғаныс істері жөніндегі облыстық департаментінің мәлімдеуінше, биыл әскер қатарына 1500-ге тарта сарбазды қабылдау жоспарланып отыр. Айжарқын Сесен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге тарым осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.